Құрметті оқушы, бүгін біз сізбен 6 сыныптың математика кітабындағы 139 беттен басталатын С деңгейінің есептерін шығарамыз. Бірінші бізге берілген 483 есеп. Яғни 483 есеп шығарамыз. Алдымен қоршап алайық түсінікті болу үшін. Енді осы есепті біз мына жерде шығарамыз. Бірінші, не берілген бізге? Бірінші, бізде өрнекті ықшамдау керек, е, 6 есеп берілген. Сонымен бірінші есепте бізде минус 6а қосылған 10а азайтылған 9а тең. Бұны біз ықшамдауымыз керек. Алдымен бір мысал қарайық, өте оңай мысал. Мысалы біз білеміз, е, өрнекті қосу. Мысалы, а қосу а дегенді алайықшы. Ол дегеніміз не? А дегеніміз ол қандай да бір сан. Кез келген санды өз-өзіне қоссақ, біз 2 еселенген сол санды аламыз, е? Яғни 2а. Түсінікті ғой? Дәл солай. 2а қосу 1а болса ше. Мына жерде 1 деген коэффициент жазылмайды. 2а қосу а дегеніміз ол 3а деген сөз. Түсінікті ғой? Сонда біз коэффициенттеріне қарайды екенбіз. Мына 1-дей айнымалысы бар. А деген коэффициенттер 2 қосу 1. 3, сосын коэффициент айнымалын жаза саламыз. Түсінікті, е? Мысалы 4а азайту а. Ол дегеніміз 4а азайту 1а деген сөз. Ол 3а жауабы. Дәл солай мысалы 5а азайту 2а, ол да 3а болады. Түсінікті ме? Жақсы. Енді мына есепке келейік. Бұл жерде минус 6а қосылған 10а азайту 9а теңдігінде коэффициенттеріне қараймыз, е? Минус 6 қосылған 10. Неше? Біз білеміз. Минус 6-а 10-ды қосқанда бізде 4а шығады. Бұл таңбалары әр түрлі сандарды қосу деп аталады. Мынау 4а болды бізге. Әлі минус 9а бар. Енді бұл жерде 4 минус 9 неше ол? Біз білеміз, координата бойынша шығаруға болады. Минус 5а деген сөз. Түсінікті ғой? Бұл бірінші есептің жауабы. Келесі. Екінші. Екі бүтін 10-3 б. Б деген әріп. Минус 8 б. Плюс 1.7 б. Тең. Дәл солай. Бұл жерде барлық айнымалылар бұлар. Демек, коэффициенттеріне біз амалдарды орындаймыз. Бірінші, 2.3 азайту 8. Біз білеміз, е? Қайсының модулі үлкен? 8-ден 2.3-ті азайтып алайық мына жерге жеке. 2.3-ті азайтамыз, өйткені модулі үлкеннен кішісін азайтамыз. 5.7, е? Демек, біз мына жерде 5.7 б болады. Бірақ таңбасы ше? Таңбасы біз үлкенінің таңбасын қоямыз. Демек, минус 5.7 б деген сөз. Плюс 1.7 б. Тең. Дәл солай. Таңбалары әртүрлі, сондықтан үлкенінен кішісін азайтып аламыз. 5.7 азайтылған 1.7. Ол тең бізде 4. Сондықтан мына жерге 4 б деп жазып аламыз. Таңбасы. Үлкеннің таңбасы минус. Сондықтан минус 4 б болады бұл есептің жауабы. Түсінікті ғой? Келесі. Үшінші. Минус 2-1 с. Минус 3-1 с. Плюс 6-5 с. Тең болады. Көрейік. Енді минус 2-1, минус 3-1. Ол дегеніміз не? Ол дегеніміз таңбалары 1-дей, е? Біз таңбалары 1-дей сандарды амалдарды орындаған кезде сол 2 санның модулін қосып аламыз алдымен. 2-1 қосу 3-1. Ортақ бөлімі 6. Мына жерге 3-ден береміз, мына жерге 2-ден береміз, е? 3 көбейту 1, 3 қосу 2, 5 деген сөз. Түсінікті ғой?
Сонда 6-тан 5 C болады. Бірақ таңбасы минус, өйткені бұл жерде екеуінің де таңбасы минус. Плюс 6-дан 5 C. Түсінікті ғой. Енді бұл жерде оңайы. Минус 6-тан 5 қосылған 6-тан 5. Ол екеуі модульдері бірдей, бірақ таңбалары қарама-қарсы. Демек, олардың қосындысы 0 болады. 0 C. Бірақ C бұл жерде кез келген сан. Ал бірақ кез келген санды 0-ге көбейтсек, бізде арғашан 0 шығады. Сонда жауабы 0 болады екен. Түсінікті ғой. Келесі. 4-ші. Минус 3А. Минус 5. А. Минус 3А. Теңдігінде барлығының таңбасы минус, е? Сондықтан мен таңбалары бірдей сандарға амалдарды орындау үшін мен барлығын қосып аламын. 3 қосу 5, 8 қосу 3, 11. Сонда бұл жерде менде 11А шығады. Бірақ таңбасы минус, себебі барлығының таңбасы минус. Келесі. 5-шісі. Минус 3 бүтін 10-нан 8 Б қосылған 9 Б. Минус 7 Б. Тең. Бұл жерде айнымалылар бірдей, сондықтан біз арғашан коэффициенттермен жұмыс істейміз. Минус 3 бүтін 10-нан 8 қосылған 9. Таңбалары әртүрлі, сондықтан үлкенінен кішісін азайтып аламын. Тең. 5 бүтін 10-нан 2, е? 5 бүтін 10-нан 2 Б деп жазамыз мына жерге. Таңбасы. 9-дың таңбасы плюс. Сондықтан плюс болып қалады. Мына жерге ештеңе жазбай қойға болады. Минус 7 Б. Тағы да. Таңбалары әртүрлі, сондықтан үлкенінен кішісін азайтамын. 5 бүтін 10-нан 2 Б. Жоқ, Б қажет емес. Тең, 7 азайту 5 бүтін 10-нан 2, ол 1 бүтін 10-нан 8. Сонда мына жерде 1 бүтін 10-нан 8 Б болады. Таңбасы минус, себебі 7-нің таңбасы ол, үлкенінің таңбасы. Минус 1 бүтін 10-нан 8 Б деп жазамыз жауабына. Келесі соңғы бөлімі 6. 6-да не берілген бізге? 9-дан 1 С. Минус 9-дан 5 С. Минус 9-дан 2 С. Тең. Енді бұл жерде ретімен орындай берейік. Алдымен 9-дан 1 минус 9-дан 5. Үлкені қайсы? Әрине ол 9-дан 5 үлкені, бөлшек. Минус 9-дан 1 тең. Ортақ бөлімдері бірдей, сондықтан алымын азайта салам. 5-тен 1-ді азайтқанда 4 болады. Теңдігінде 9-дан 4 С. Ал таңбасы ше? Минусты қоям. Себебі 9-дан 5-тің таңбасы, ол минус. Үлкені ол. Минус 9-дан 2 С. Бұл жерде біз таңбалары бірдей сандармен жұмыс істеп атырмыз. Демек, екеуін қосып аламын. 9-дан 4 қосылған 9-дан 2 теңдігінде бөлімдері бірдей, алымдарын қосамын. 9-дан 6. Нешеге қысқарады? 3-ге қысқарады екеуде. 3-тен 2. Сонда 3-тен 2 С деп жазамын. Бірақ таңбасы минус. Сондықтан минус 3-тен 2 С болады жауабы. Түсінікті ғой? Енді келесі есепке көшеміз. Келесі есеп бізде 484-ші есеп. Жұлдызшаларды тиісті плюс немесе минус таңбасымен ауыстырыңдар. Енді бұл жерде бірінші алғашқы үшеуін шығарайық, қалған үшеуін өздеріңіз шығарып аласыздар. Бірінші көрейік. 8 бүтін 10-нан 4,
мына жерде жұлдыз жатыр. Плюс 5.9. Мына жерде жұлдыз жатыр. Тең минус 2.5. Енді ойланайық. Бұл жерде теріс сан жауаптың мәні. Сондықтан үлкеннің таңбасы теріс болу керек. Иә? Үлкеннің таңбасы ол жерде, үлкені бізде 8.4. Сондықтан бізге минусты қоямыз. Минус 8.4, плюс. Енді біз мына жерге плюс таңбасын қоямыз. Себебі минус 8.4, міне, бізде былай орналасқан, е? Координатаны салатын болсақ, минус 8.4, мына жерде орналасқан. Және минус 2.5, оңға қарай орналасқан. Демек, біз былай жылжып тұрмыз оңға. Демек, біз оң санды қосып жатырмыз деген сөз. Түсінікті, е? Сонда плюс 5.9 болады. Түсінікті, бұл жерге жұлдызшаларды қойдық. Екінші. Үш бүтін оннан екі. Алдында жұлдызша бар. Қосылған. 9 жұлдызша бар. Минус 5.8. Жауаптың таңбасы минус, сондықтан үлкеннің таңбасы минус болу керек, міндетті түрде. Минус 9 болады. Және тағы да қараймыз, ойланамыз. Минус 9 орналасқан на жерде. На жерде минус 5.8 ол 10-ға қарай орналасқан. Сондықтан біз 10-ға жылжып жатырмыз, е? Сонда келесі қосылғыштың таңбасы 10 сан болу керек. На жерде плюс болады сонда. Түсінікті, е? 3.2 азайту 9, минус 5.8-ге тең болу керек. Келесі. Үшінші. Бұл жерде енді бөлшекпен. 5.2-ден 1. Алдында жұлдызша бар. Қосылған. Мына жерде жұлдызша бар. 2.4-ден 3. Тең тағы да минус 8.125. Келісеміз, е? Енді таңбасы минус, сондықтан үлкеннің таңбасы міндетті түрде минус болады. Енді ойланамыз тағы да, координатаға қараймыз. Минус 5.2-ден 1. Мына жерде орналасты деп алсақ, минус 8.125 мына сол жағына қарай орналасқан. Келісеміз ғой. Демек, біз оған теріс санды қосып жатырмыз. Мынаған теріс санды қоссақ, біз керісінше артқа қарай кетеміз, сол жаққа қарай кетеміз. Сонда минус 2.4-ден 3 болатын жерде. Минус болады таңба. Түсінікті, е? Қалған 3 бөлігі дәл осылай шығарасыздар. Дәл осылай шығарасыздар, осыған ұқсас оңай деп ойлаймын. Келесі. Бізде 485-ші есеп. Бұл жерде де алғашқы 3 бөлігін шығарайық. Қалған 3 бөлігін өздеріңіз ұқсас қып шығарып аласыздар. Бұл жерде тура теңсіздікті теріп жазыңдар дейді. Бірінші, не берілген бізге? Бірінші бөлікте минус 4-ден 3 қосылған n. N дегеніміз қандай да бір сан. Бұл үшінші бөлігі. Үшінші бөлігін шығара берейік, жарайды. Минус 4-ден 3. Бұл үшінші бөлігі. Енді мұндағы n үлкен, оң сан. Нөлден үлкен. Оң сан деген сөз. Енді минус 4-ден 3 қосылған n артық минус 4-ден 3-тен. Енді мынаған қарайық. Координата салайық. Координата. Минус 4-ден 3 на жерде тұрсын. Теріс сан, е, ол? Минус 4-ден 3. 0 на жерде тұр деп ойлайық. 0-дің оң жағында оң сандар, сол жағында теріс сандар. Минус 4-ден 3-ке, міне тұр ол минус 4-ден 3. Қандай да бір оң санды қосайық. Яғни былай қарай жылжимын. Келісеміз ғой? Оң санды қоссақ, біз оңға қарай жылжимыз. Ол осы нүкте мына минус 4-ден 3-тен артық дейді. Келісеміз бе? Иә, ол дұрыс деген сөз. Бұл дұрыс. Себебі
Міне, оң санды қоссам, оңға қарай жылжим, ал оң жағында тұрған сан, мына минус 4-тен 3-тен міндетті түрде артық болады. Түсінікті ғой? Жақсы, келесі соңғы 6-сын шығарайық. Соңғы 6-сы. Минус 7-ден 5 қосылған n кіші минус 7-ден 5-тен. Бұл жерде n теріс сан, кез келген теріс сан. Енді көрейік, дәл жаңағыдай координаталарды қарастырамыз. Минус 7-тен 5 болсын ол. Минус 7-тен 5. Мен осы санға теріс санды қосып жатырмын, я? Қандай да бір теріс санды қоссам, мен солға жылжимын. Келісеміз ғой? Міне, теріс санды қоссам, солға жылжимын. Енді ол минус 7-тен 5-тен кіші дейді. Бұл рас па? Бұл әрине рас. Осыны сонда жазамыз. Өйткені мынау сол жақта орналасқан сан, ол оң жақтағы саны міндетті түрде кіші болады. Түсінікті, я? Жақсы, келесі есепке көшейік. Келесі есеп 486. Былай түсіре аламыз, 486. Не берілген? Бірінші, есептеу керек бұл жерде. Бірінші, 2-ден 1 азайту. 3-тен 1 қосылған азайту 4-тен 1. Тең. Енді бұл бөлшектерді біз әлі білмейміз, е? Қайсы үлкен, қайсы кіші? Сондықтан барлығын алдымен ортақ бөлімге келтіріп алайық. Барлығының мына бөлімдерінің ең кіші ортақ еселігі неше? 2-ге де, 3-ке де, 4-ке де бөлінетін ең кіші сан ол 12, е? Сондықтан 2-ден 1-ді мен 12-ден 6 деп жазуыма болады. 6-ға қысқартсақ, алымда бөлімде 6-ға бөлсем, 2-ден 1-ді қалады. Келсеміз ғой. Ал 3-ден 1-ді мен 12-ден 3-ті мен 4-ке көбейттім, демек алымын да 4-ке көбейтем. Минус 12-ден 4, дәл солай 12-ден 3 болады, е? 4-тен 1, 12-ден 3 болады. Теңдігінде. Енді алдымен мына екеуіне амал орындаймыз. Әрине 12-ден 6 үлкен, е? 12-ден 4-тен артық. Демек, жай ғана азайтамыз. Бөлімдері бірдей, сондықтан алымнан алымына азайтамын. 6 азайту 4, менде 2. 12-ден 2. Әлі мына 12-ден 3 бар бізде. 12-ден 3. Енді бұл жерде 12-ден 3 артық. Үлкен модулі бойынша. Демек, әр таңбалары әр түрлі. Сонда 12-ден 3-тен 12-ден 2-ні азайтамын бірінші. 12-ден 1 қалады. Таңбасы ше? Таңбасы минусты қоям. Себебі менде 12-ден 3 артық модулі бойынша. Келсеміз ғой? Жақсы. Келесі 2 мен 3-ті дәл осыған ұқсас қып өздеріңіз шығарып аласыздар. Келесі. 487-сіні мен алдыңғы видеолардың бірінде шығардым. Келесі бізде 488-ші есеп. Енді бірінші, сандарды салыстыруымыз керек. Демек, осы амалдарды орындап аламыз, сосын мәндерін салыстырамыз деген сөз. Бірінші, 6.7-нің модулі қосылған минус 13-тің модулі. Жұлдызша қояйық мына жерге. Екінші жағында (6.7) қосылған минус 13 осының модулі. Енді екі жақты да орындап алайық. Негізі бұл жерде орындап қажет емес. Себебі қазір айтамын. 6.7-нің модулі қандай сан? 6.7, е? Қосылған минус 13-тің модулі 13 жұлдызша болады.
6.7-тен 7-ге қосам минус 13-ті. Ол менде қандай сан? Осыны азайтайық. Ол үшін үлкеннен кішісін азайтамын. 13 азайту 6.7. Неше болады? Минус 6.3 келсеміз ғой. Минус 6.3. Соның модулі. Әлі модулі бар бізде. Енді біз білеміз. Мына сан ол 6.3-ке тең модулі. Сонда 6.7-ге 13 тіпті үлкен болады. Сондықтан бізде салыстырсақ, міне, мынадай. Бізге мынадай. Сол жағы артық болады. Сөкте. Енді соңғы үшіншісін шығарайық. Үшіншісі. Мен бірден шығарайық. Минус 9.4-тің модулі қандай сан? Әрине ол 9.4. Қосылған. Минус 0.16-ның модулі. 0.16. Келсеміз, е? Және минус 9.4-тің модулі. 9.4. Қосылған. Минус 0.16. Енді бұл жерде мен 9.4-ке 0.16-ны қосам, үлкенірек сан шығады, е? Ал мына жерде мен теріс санды қосып тұрмын. Бірақ ол кішірейет деген сөз. Сонда бізде, әрине, мына жағы бәрі бірде артық болады. Сол жағы артық болады екен. Түсінікті, е? Келесі. Есеп 489. Көрейік. Мына есеп. А түзуі бойынан әрбір қатар тұрған мына жақты өшіріп алайық алдымен. А түзуі бойынан әрбір қатар тұрған екі нүктенің арасы 5 мм-ден болатын 28 нүкте белгіленіп, С-ді кесіндісі салынды. Салбайық. Бізге түзу керек. Айталық. Адай бізде түзу бар. Айталық, бізде мынадай түзу бар. Міне. Енді осы А түзуі болсын. Әрбір қатар тұрған екі нүктенің арасы 5 мм-ден. Сонда бізде былай саламыз, е? Міне, бірінші нүкте, екінші нүкте, үшінші нүкте, төртінші нүкте. Солай-солай барлығы 28 нүкте белгіленді. Түсінікті ғой. Әрі кез келген мына екі қатардың арасы, екі нүктенің арасы 5 мм. Түсінікті, е? Енді 28 нүкте белгіледік. 28 нүкте барлығы. С-ді кесіндісі салынды. Демек, мынау С деген сөз, мына жақ шеті Д нүктесі. Б түзуі бойынан әрбір қатар тұрған екі нүктенің арасы 3 мм-ден болатын 31 нүкте салынды. Тағы да осындай алдымен түзу саламыз. Айталық, былай деп айтайық, е? Енді осы нүктенің бойынан біз нүктелер саламыз. Осы кесіндінің бойынан нүктелер саламыз. Міне. Әрі олар 3 мм-ден кішірек жаңағы. 3 мм-ден солай-солай 31 нүкте салынды. Келсеміз, е? Жақсы, бұл 3 мм-ден. 3 мм-ден. Енді EF кесіндісі салынды. Бұл EF кесіндісі екен. E, now F кесіндісі. С-ді кесіндісі ұзындығының EF кесіндісі ұзындығына қатынасын табыңдар. Бұл жерде қатынасқа байланысты есеп енді өте оңай, е? Барлығы бізде неше кесінді бар осындай, соны есептеп алуымыз керек. 28 нүкте бар. Бірінші жағдайда. Енді осы 28 нүкте бар, неше кесінді пайда болады? Мынадай кішкентай. Міне. Бір кесінді 2 нүкте кетті, 2 кесіндіге 3 нүкте кетті, 3 кесіндіге 4 нүкте кетті. Дәл солай 28 кесіндіге 27 нүкте болады. Түсінікті ме? Сонда ұзындығы қанша болады екен?
ұзындығы 27 нүкте бар бізде. 27-ні көбейтемін 5 мм-ге. Келісеміз ғой. Сонда 27-ні 5-ке көбейтсем, 135 мм деген сөз. Келісеміз ғой. Бұл бізде CD-нің ұзындығы. CD. Келесі. EF ше. Қызылмен жазайық. EF дегенім не болады? Дәл солай. 3 мм-ден көбейтемін неше кесінді бар? 31 нүкте, демек 30 кесінді деген сөз. 30-ға көбейтемін. 90 болады сонда. 90 мм деген сөз. Түсінікті ғой. Енді бізге сұрап тұр. CD кесіндісінің EF кесіндісіне қатынасы. CD-нің CD бөлінген EF міне қатынасын жазамыз. Теңдігінде CD-нің ұзындығы 135, EF-тің ұзындығы 90. Енді бұл қысқара ма? Әрине қысқарады, е? Нешеге қысқарады? 135 9-ға бөліне ме? Цифрларының қосындысы 1 қосу 3 қосу 5 9. Демек 9-ға бөлінеді деген сөз. Бөлейік 9-ға. 135-ті 9-ға бөлсек 15 болады, е, әрине. 15. Ал 90-ды 9-ға бөлсек 10 болады. Әлі де 5-ке қысқарады екеуі. 3, 2. Сонда CD-ның EF-ке қатынасы 3-тің 2-ке қатынасындай. Бұл есептің жауабы. Келесі есеп шығарайық. Бір теңдеуді шығарайық, қалған өзіміз шығарып аламыз, е? Біріншісі. Мына есепті шығарып жатырмыз. Біріншісін шығарайық, қалғаны осыған ұқсас. Минус X-тің модулі қосылған, азайтылған 9,3 тең 1,8 азайтылған минус 3,2-нің модулі. Енді алдымен модульдерді орындап алайық. Минус X-тің модулі дегеніміз не? Минус X-тің модулі ол солай қалады. Ол дәл солай қалады. Минус 9,3 әзірше қалады. Себеп ешқандай модуль жоқ. 1,8 қалады. Солай. Минус 1,8 азайтылған. Минус 3,2-нің модулі ол 3,2. Түсінікті, е? Жақсы, енді 1,8-ден 3,2-ні азайтамыз. Минус X азайтылған 9,3. Біз білеміз, үлкеннен кішісін азайтып аламыз, е? 3,2 азайту 1,8 неше? 1,4. Бірақ үлкеннің таңбасын қоям, минусты қоям. Түсінікті ғой. Келесі, минус X-ті табу үшін тең, мына минус 9,3-ті қарама-қарсы таңбамен көшірем. Яғни плюс 9,3. Плюс 9,3. Таңбасын жазбай қойға болады. Минус 1,4 өз жағында қалады, сондықтан таңбасы өзгермейді. Сонда минус X-тің модулі дегеніміз ол 9,3-тен 1,4-ті азайтам. 7,9, е? Енді қандай санның модулі 7,9? Әрине ол. Минус X. Тең. Бірінші 7,9-дің модулі. 7,9. Және X тең минус 7,9 деп жазалым. Минус X, е, мына жерде. Минус 7,9. Енді, мына минус X 7,9 дегенім, ол X-тің өзі минус 7,9 деген сөз. Келсеміз ғой. Қарама-қарсы саны болады.
Келесі, мына жақта да дәл солай. Минус x, минус 7.9 дегеніміз, ол x-тің өзі 7.9 деген сөз. Сонымен, біз C деңгейін барлық түгелдей аяқтадық. Осындай видеолар тағы шықсын десеңіз, каналға жазамыз және лайк басамыз. Достарымызбен бөлісеміз.